Созақ ауданы Қаратау ауыл әкімшілігінің балғындары үшін де шырша шамы жағылды. 500-ге жуық балғында жаңа жылдық сыйлықты әдеттегідей Қазотым өнеркәсіп орнына қарасты Қаратау жауапкершілік шектеулі серіктестігі табыс етті. Ауданда бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі бағдарламасы үлкен мәнге ие. Негізгі демеушінің бірі Қазотым өнеркәсіп орнына қарасты Қаратау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болып табылады. Әлеуметтің әлжуаз тобын қолдауға пейілді серіктестік биылғы жаңа жылда да қарап қалмады. Мереке үшін ұжым 1 миллион 700 мың теңге қаржы бөліп, балғындардың қуанышын еселеді. Бүгінгі мынау Қаратау жауапкершілігі серіктестігін ұйымдастырумен мынау Ақсүмбе елді мекенінің балаларымызға, бүлдіршіндерімізге жаңа жыл мерекесін ұйымдастырып жатыр. Балаларымызға жақсылап сыйлықтар таратып жатыр. Көптеген көп рахмет Ақсүмбе елді мекенінің халқатынан көп-көп рахметімді айтамын. Бүлдіршіндерге арнайы театрланған көрініс қойылды. Жаңа тауық жылын шақырып, ескі жылмен қоштасты. Аяз ата мен Ақшақар кештің сәнін кіргізді. Балаларды құралақан келмеді. Биылғы жаңа жылымызда мынау үш елді мекенге, Ақсүмбе ауылы, Саржаз елді мекені, Қаратау ауылына зәулім шыршалар, әшекейлері мен сосын жаңаға 554 балаға арнайы сыйлықтар жасап әкепті. Демеушілік танытып отқан ұжымымызға, Қаратау жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ұжымына үлкен елдің атынан алғыстар айтамыз. Мерекелік кеш соңында Қаратау жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері бүлдіршіндерге арнайы сый-сияпат жасады. Уран өндіруші жетекші кәсіпорын бұған дейін де қаншама егістің бастамашысы болып, талай жанға қол ұшын созған. Дәстүрге айналған қайырымдылық шарасы кейін де жалғасын таппақ. Созақ ауданынан Гүлмира Оңласбек, Жандарбек Бергенұлы, Нұржан Ақжол, оңтүстік ақпарат.